Резеңкелі төсек жаймасын тікейік. Ең бірінші мата көлемін есептейік. Өзіміздің үйдегі матрас көлемінің 4 жағына 30 см қосымша беріп мата шығынын шығарамыз. 160-та 200 см болатын матрасқа 220-да 260 болатын мата қажет. Матамызды 4-ке бүктеп аламыз. Осы бұрышынан 28-де 28 болатын шаршы сызып, сол жерді қиып аламыз. Матамыздың оң жағынан осы бұрыштарды бір-бірімен қосып, шетіне 5 мм жеткізбей тігіп аламыз. Содан кейін матаны теріс қаратып, жаңағы тігісті видеодағыдай бүктеп, шетіне 1 см жеткізбей тігіп шығамыз. Матамызды видеодағыдай бүктеп, әр 4 бұрышынан 2 см жерді бормен сызып аламыз. Өңделмеген шетін бірінші 1 см-ге, содан кейін тағы 1 см-ге қайырып, шетіне 1 мм жеткізбей тігіп шығамыз. Сызып алған 2 см ара қашықтықты тікпей қалдырамыз. Ол бізге резеңкемізді өткізуге көмектесетін тесік болады. Енді ені 5 мм, ұзындығы 2 метр болатын резеңкені 2 бөліп қиып аламыз. Түйреуіштің көмегімен бір жағынан өткізіп, екінші жағына шығарған соң енемен түйреп аламыз. Резеңке жылжып кетпес үшін матаның сыртынан тігіс жүргіземіз. Екінші жағын тура солай қайталаймыз. Осымен біздің қолданысқа өте ыңғайлы төсек жаймасы пайда болды. Видео ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыз.